Тур-де-Франс көпкүндігінің женпазы Винченцо Нибали Бельгияда да ерекше көзге түсті. Алайда Астана командасының капитаны бұл жолы полицейлердің назарына ілікті. Итальяндық велошабандоз Бельгиядағы дәстүрлі Критериум Сент-Николас біркүндік жарысына қатысу үшін Анверпен қаласынан жолға шыққан. Таш жолдағы кептеліске тап болған спортшы көлігін жол жиегіне тоқтатып, ұйымдастырушылардың жіберген полицейлерін күткен еді. Алайда сол сәтте өзге жол сақшылары Нибалидің рұқсат етілмеген жерге көлігін қойған байқап, спортшыға айыппұл салған. Нәтижесінде Астана капитаны 165 евро төлеп құтылды. Ал бір күндік бәсеке Нибалиді күтіп қалғандықтан жарты сағатқа кешігіп басталды. Бұл сында Португалия жігіті Руй Кошта жеңіске жетті, ал Винченцо Нибали мәре сызығын екінші болып қиды.